Шымкентте қаланы қар басты. Табиғаттың бұл құбылысы қанша дайындалған күннің өзінде жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерге жеңіл тимегені анық. Қаланы қар басқаны сол қарбалас шаруа басталып кетті. Техникалар мен кезекші бригадалар өз бағыттары бойынша бекітілген аймақтарға бөлініп, қала көшелерін үлкен және жаяу жүргіншілер жолдарын жұмыла тазалауға кіріскен. Ауа райына байланысты бүгінде қала аумағында қардан тазалау шаралары күшейтілді. Мегаполисте 891 шақырымды құрайтын 443 магистралды көше бар. Мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында 5 мердігер компания көшелердің санитарлық және механикалық тазалау жұмыстарын атқаруда. Жұмысшылар күндіз-түні тазалық шараларын кестеге сәйкес жүргізіп, көлік қозғалысына оңтайлы жағдай жасауда. Жалпы қардан тазалау жұмыстарына 155 арнайы техника жұмылдырылуда. Былтырғымен салыстырғанда қар күреуге арналған құрылғы саны 87 данаға артып отыр. Инертті материалдар қорда жасақталған. Құм 31594 текше метр, тұз 6690 тоннаны құрайды. Тазалық шараларына жұмылдырылған арнайы бригадалар көп шоғырланған аумақтарда. Аялдамалар мен аяқ жолдарды қардан тазалап, тұрғындарға қолайлы жағдай жасауда. Бұл бағыттағы жұмыстар көп қабатты тұрғын үйлердің аулалары мен саябақтарда да жалғасып жатыр. Қар тазалау жұмыстарын бақылау барысында қала әкімі жауаптыларға шалғайдағы елді мекендердің көшелерін қардан тазалау жұмыстарына қаланың орталық көшелері секілді басымдық беруді тапсырды. Оған қоса инертті материалдар себуді пысықтады. Бұл ретте мегаполис басшысы қала тұрғындарына қолайлы жағдай жасау мақсатында қар тазалау жұмыстары өз бақылауында болатынын жеткізді. Айта кетейік, қалада 891 шақырымды құрайтын 443 магистралды көше бар. Қар тазалау жұмыстарына 155 арнайы техника жұмылдырылған. Жұмысшылар тәулік бойы тазалық шараларын кестеге сәйкес жүргізіп, көлік қозғалысы мен халықтың жүріп-тұруына оңтайлы жағдай жасауда.